алға қойған нақты мақсат, батыл қадам мен еңбекқорлық жеңіске жетелейді. Оған дәлел екібастыздық Арулат пен Бек Сұлтан. Бүгінде жеткіншектер шаһардың қақ ортасында сұлулық салонын ашып, кәсібінің нәсібін көріп отыр. Арулаттың бұл іске келуіне інісінің денсаулығы себеп болған. Ол маникюр ісімен табыс тауып, мүмкіндігі шектеулі інісінің еміне қаражат жинауды көздеген. Алғашында жас шебердің бұл ойын отбасы құптамайды. Кейін базалық курстан өтуге көмек беріп, алдағы жарқын болашағына жол ашады. 11 жасында анам бір шеберді үйге шақырған. Мен көріп алдым, маған ұнап қалды, қалай анама қолым тазалаған, тырнағын бояған. Маған соның бәрі ұнап қалды. Соңында анам шеберге төлеген кезде, мен сол ақшаны аяп, ана, неге сіз білеуге төлейсіз, мен өзім сізге жасай алам, тегін, әр ай сайын сізде таза маникюр. Басында айтқан, я, жарай, жақсы, маған ұнап тұрдысың, қазір да ұнап тұр. Арулат қазір елімізге танымал ең жас нейл шебері. Ол алғашқы жұмысы небәрі 500 теңгеден бастады. Базалық курсы өткен маман кейін әлемге танымал бьюти саласындағы үздік тәлімгерлерден білім алған. Арулаттың 12 жастағы інісі Бек Сұлтан да хейр шебері. Ол салонға келген кішкентай баладан баста бересек жандардың да шашын алады. Ата-анасы балаларының күніне тек 1-2 клиентті қабылдауға рұқсат береді. Өйткені сабақ бірінші орында. Оған қарап, менде ақша бар, сосын айтады, неге саған ақша табуға болады, маған ақша табуға болмайды. Сөйтіп, мен оған көрсеттім, қалай маникюрді жасау керегін. Оған ұнаған жоқ. Сосын сұрадым, сен немен айналысың келеді? Я, мен шаштараз болғым келеді. Жас маман 4 жыл ішінде бьюти саласындағы чемпионаттарға қатысып, 50-ге жуық марапат алған. Еске салайық, Арулат сұлулық жарыстарындағы ең жас қатысушы. Десе де ол өзінің бойындағы еңбек пен талантының арқасында байқауларда топ жарып жүр.